Керемет жаңалық, бір кісінің аресті шешіліп, тамаша қуанышқа бөленіп жатыр. Қалай болған? Ол кісі бірнеше жыл бойы миллионға жуық қарызы бар Каспий банкте. Сол бойынша шоттардың бәрі арестте болған. Сосын бізге жүгінді. Зерттеп келіп қарасақ, арест ненің негізінде қойылғанын анықтадық. Ол нотариустың атқарушы жазбасының негізінде қойылған екен. Сонымен атқарушы жазбаны тексеріп қарасақ, нотариат туралы заңның талаптары бұзыла отырып жасалған екен. Мінекей солардың бәрін көрсетіп, біз нотариуске жүгіндік. Алланың қалауымен нотариус атқарушы жазбаның күшін жойды. Содан кейін біз сот орындаушыға жүгініп, аресттерді шешу жұмыстарын жүргіздік. Нәтижесінде қазір тәтеміздің бүкіл шоттары ашылып, жұмысқа тұруға мүмкіндігі пайда болып, нөмір, карточка бәрі рахат енді пайдаланып, маған Каспий Голдқа ақша аударыңдар дей алатындай, біреуге көріндік жібере алатындай жағдайға келіп жатыр. Бұл кісі егер де ойбай не істеймін, не қыламын деп жүре бергенде, бізге жүгінбегенде, кеңес алмағанда мұндай қуанышқа бөленбес еді. Сіздер де осындай шешім қабылдау үшін ойланып жүрсеңіздер, бізге заң саңғарына жүгініңіздер. Біз сіздердің мәселелеріңізді жан-жақты егжей-тегжейлі қарап, барынша шешу жолдарын қарастырып, ең тиімді жолмен мүмкіндігінше жаңа аресттеріңізді бәрін шешіп береміз. Сөйтіп жаңа Каспий арқылы рахаттанып, біреуге ақша аударып, біреуден ақша қабылдап, жеңгелері болса қайындарынан ақша алып, сөйтіп мәз-мейрам болып жүрейік ағайындар. Сонымен сұрақтарыңыз болса WhatsApp-қа жазып, осы видеоның астында кеңеске тіркеліңіздер.